Жезқазған қаласында жылу және сумен жабдықтау кәсіпорынның жұмысшылары жалақыны көтеруді талап етуде. Қазақмыс РНЖ компаниясына қарасты кәсіпорын жұмыскерлері айлық аздығы мен еңбек жағдайының нашарлығына наразы. Айтуларынша, олардың айлығы 120 мен 200 мың теңге аралығында. 80% айлық 200-ден аспайды. Талаптарымыз қандай сонда? Айлық көтерсін. Айлықты көтеріп, ел қатарлы бізде өмір сүреміз. Бізде де тамақ жейміз. Бұған қатысты Қазақмыс РНЖ компаниясының басшылығымен Жезқазған қаласының әкімшілігі жұмыскерлердің жалақысын 85 мың теңгеге көтеретіндерін мәлімдеді. Жылу және сумен жабдықтау кәсіпорны бірінші 2023 жылдан бастап жалақыны 85 мың теңгеге өсіреді. Сонымен бірге 13-ші жалақы мен энергетиктер күніне қарсы сыйақы да беріледі. Осылайша жұмысшылардың талабы толығымен қанағаттандырылды.